Basımdık belgileri degenimiz, sizge kıyılsta nemese başka jağdaylarda retlikti anıktau üçin koyulatın belgiler. Basımdık belgileri, mısalı bastı jol degen belgi var, ol däl kıyılstın aldında ornatılады. Елді мекендерде ол дәл қиылыстың алдында орнатылады. Сіз басымдылыққа иесіз деген мағына. Басқа жолдағы көліктер сізге жол беруге міндетті. Міне осылайша. Мысалы, қиылыста басты жолдың бағыты өзгеретін болса, мысалға мына тақтайшадағыдай қою сызықпен көрсетіліп тұр ғой. Солайша өзгеретін болса, ол кезде сіз басымдылығыңызды жоғалтпайсыз. Көбісі ойлайды, мына жерде қызыл автокөлік тіке жүретін болса, ол басымдылығын жоғалтады деп. Бірақ олай емес. Сіз осы кезде басты жолда тұрсыз, сізге басқа жолдағы көліктер жол беруге міндетті. Ал елді мекеннен тыс басты жол деген белгі дәл қиылыстың алдында және қиылыстан 150-300 метр алдын ала ескерту мақсатында орнатылады. Ал басты жолдың аяқталатын жерінде басты жолдың аяқталуы деген белгі орнатылады. Ол белгі алдын ала орнатылады, немесе дәл қиылыстың алдында орнатылады. Ал егер дәл қиылыстың алдында орнатылған жағдайда, міне осындай жағдайда басымдылыққа кім ие болады және реттілік қандай болады? Әрине, ол кезде тең мағыналы жолдардың қиылысуы болып саналып, оң жақтан кедергіні өткізуіміз керек. Егер алдымыздағы жол басты жол болатын болса, ол кезде басты жолдың аяқталуы деген белгінің астында жол бер деген белгі немесе аялдаусыз жүруге тыйым салынады деген белгі орнатылуға тиіс. Сол кезде біз жол береміз. Құрметті оқырмандар, біз басты жол деген белгіні қарастырдық. Басты жолдағы көліктерге жол бермегені үшін сізге айыппұл көзделеді. Сол себепті жол бер, аялдаусыз жүруге тыйым салынады деген белгілерді сақтап жүріңіздер.